Ертістің мұзы әлі толық еріген жоқ. Кеше түнде Павлодардағы Усолка шағын ауданы аумағындағы көпір тұсында 20 жастағы бойжеткен көлігімен бірге суға батып кетті. Оқиға түнгі сағат 12-де болған. Құтқарушылар Toyota Carina-ны жағалаудан 45-50 метрде жерден тапты. Көлік су астында төңкеріліп қалған. Сондықтан сүңгуірлер мәйітті 8 метрдей тереңдіктен бірден алып шыға алмады. Олар үш адам болған, құрбысы және таныс жігіт. 20 жастағы қыз бала жауырадым деп көлік ішіне отырған. Іле Toyota жардан төмен сырғи бастады дейді куәгерлер. Көлікті от алдырды ма жоқ па, ол арасын тергеушілер анықтайды. 30-40 минут суда қалған адамды тірі шығару әрине мүмкін емес.